эффектті пайдаланып, Полай коробка деген осындай креативный видеоны жасап көрейік. Илайт Мошен плюс один к одному болсын создать проектик. Плюсты басамыз, квадратты басамыз, три точкаға басып, заполнить область композиции, цветы заливки басып, градиентки басамыз, радиальный градиентки басамыз. И мына жерде ортасын розовый аппарат и екінші квадрат ақ бола берсін. И вот здесь немножко бітіп тартамыз. Ну так, чтоб по краям только кішкене ақ болсын. Так, вот так. Ну, где-то вот так. Ну, в любом случае, был свет всегда өзгертуге болады. И на прямоугольных абасы бітіп шетінен тартып, где-то бір 7-8 минут апарып қойық. В принципе, он узарту, қысқарту тоже қиын емес. Так, енді қайтадан плюсқа басамыз, медиаға басамыз. Енді мен мынандай қызыл дайындап қойдым. Бұл біздің коробка болады. Коробканың сырты болады. Перемещение изменения басамыз, увеличение изменения басамыз. Бұны бітіп, солға жылжытып, где-то 500-ге апарайық. 500-ге апарайық. Так, енді да конца бұны тартып алайық. Плюс қабасамыз, мынандай сердцені аламыз. Мына жерге бүйтіп қойып қояйық. До конца тартып аламыз бұл фигураны. Енді фигураға басып, цветі изменения. Цветті мына осындай алып қояйық. Қайтадан басамыз, эффекты, добавить эффекты. И мына жерде 3D эффектінің ішінде сердце дегенді аламыз. Так. Осылай қалсын, в принципе. Енді бұл екеуін бірге қосып аламыз да, мына қызыл немен сердцін екеуін бірге қосып, жоғарда выбранный слой деген бірінші слойға басамыз, то есть бір группа болып тұрады. Енді группаға басамыз, эффекты, добавить эффекты, 3D эффектінің ішінде полый коробка дегенді аламыз. Вот так. Енді бұған эффектке басамыз. Эффекты, полая коробка. На жерде сначала масштаб 0 кит. Так, масштаб. Масштаб 0 кит. Так, енді где-то 3,64, да? Так, туменьки 7. Источник света, деньги, точные светки. Плоские деньги, басвалайк. Так, теперь, когда на басамыз болған, опять же, на эффектке кремы с полой коробкой и вращение деньги апарамыз. Нет, сначала ориентацияға басамыз. Так, ориентацияға басып, на альфа, да, где-то бір 16-ға дейін апарайық. В общем, 3D эффект жасауымыз керек қой біздер. Потом бетаға басамыз, да, бетаны, ну, давайте мен жаққа қарай бұрайық. Минус, ну так, 25 пойдет. И гамма. Ну, гамма пусть будет. Давайте вот. Услай болсын 61, да? Мили, услай болсын 61. Так, теперь. Теперь, когда у нас группа, жена пола коробка кырып, енді вращение дейміз, да? Кішкене бір айналдырвалайық. Ол үшін жена ромбты қоямыз. Где-то бір секунд қабитып тартамыз. И осы X-та тұрсын. X-та где-то бейтіп. Қозғайық его. Ну вот X-та пусть будет. Ну, вот так, 142. Вот так вот пусть будет. То есть, ол кішкене бір айналады бүйтіп. Теперь, қайтадан басамыз на группаға. И где-то жана бір секунд болды ма, где-то тағы бір кеткенде. На ортаңғызына қабиді басып, екіге бөліп аламыз. Енді екінші группамен жұмыс жасаймыз, потому что екінші группаға басқа эффект саламыз, да, чтобы бірін-бір не мешать етпесін. Екінші группаға басамыз, эффекты, полая коробка. Енді төменге түсіп, боковик дегенді аламыз. Ромты қоямыз, тағы бір секундқа тартайық. И мына жерде боковикті бетіп қозғайық. Қозғағанда, сонда біздің коробка ашылады. Ну, где-то. Ну,
давайте 65 дейік. Так, ровненько 65 болып тұрсын. Так, енді ұлшын плюсқа басамыз, медиаға басамыз. Мынандай барқытный фонды дайындап қойдым. Перемещение изменений, увеличение изменений басып, 500-ге апарып қоямыз сначала. Жаңа қызыл коробка сияқты. Так, 500. 500-ге апарамыз. Так, теперь. Так, бұл коробканы, ну, до конца сначала сұлға қарай тартып алайық. На знакты басып. Сосын, и мұн жақты тоже до конца бетіп тартып аламыз. Так, теперь мені жына бір секундтан бір кетті ғо, су жекшейін барып, тоже сері коробканы басып, мына знакты басып, тоже екеге бөліп аламыз. И мені үлкен жағын, үлкен жақтың астына түсіреміз, кішкентай жақтың, кішкентай жақтың астына түсіреміз. Енді мына группаға басамыз, эффекты, полая коробка, үш точкеге басып, копировать эффект. И на серого басамыз, эффекты, три точки и вставить эффект. Сонда у нас получится, просто на қызылдың артында көрмей тұр, но қызылдың на несін, глазикті бейді басқанда, у нас внизу получается то же самое, только уже такой бархатный коробка болып шығады. Так, қайтадан глазикке басайым, но артында тұрған нені, просто квадратты, уже серыйді алып тастаймыз, ол бізге керек емес бейді басамыз да. И жоғарда удалить дейміз. Сонда получается мына серый астында қалады. Енді бетіна жеге дейін барамыз да, мына коробка ашылғаннан кейін. Енді осы группаға басып, эффектіға басамыз, қайтан полы коробкаға кіреміз де. Енді мына төменге түсіп, жана отдельный каждый сторона деген бар. Сол жерге барамыз. Мына лицевая сторона дейді. Ну, на самом деле, мына жерде сразу қиын былай түсінуге да, қай жер лицевая, қайсы асты, үсті деген сияқты. Поэтому бәріне басып шығайық, и потом өзіңіз көресіз, қайсын қалдыру керек, қайсын өзгерту керек екен. Мына лицевая сторона дейді, нормально деп жазылды, соған птичкаға басамыз да, и скрытый дейміз. Мына қараңыз, скрытый дегенде, то есть красный коробка скрытый болып кетті де, и астында черный остался. На самом деле асты былай черный болып тұру керек. Мына жерде дәл келдік. Енді верхняя сторона дейді. Бұл верхняя сторона на қайтадан басып көрейік, нормально скрытый. Мені көрдіңіз ба, мына жерде уже скрывать етуге болмайды, потому что бұл жер қызыл болып тұр керек. Қайтадан скрытыйға басып, қайтадан нормально деп қалдырамыз. И сөйтіп бәрін алып шығамыз. Левая сторона дейді, нормальныйға басып, скрытыйға басайық. Бұл тоже келмейді, қайтадан қайтарып қояйық. Так, енді правая сторона нормальныйға басып, скрытыйға басамыз. Міне, здесь точно келді. Задняя сторона нормальныйға басып, скрытыйға басып, бұл болмайды. И қайтадан төменге басамыз да. Задняя сторона нормальный, скрытый дейміз. И вот сонда өзіңіз қарасаңыз, мына бүйтіп коробка ашылғанда, ішінен вот это вот как бы бархатный такой, асты бархат болады, сондай бархатный ашылған сияқты болады. Енді бұл коробканың ішіне сақинаны салып қояйық. То есть мынандай закрытый жеріне барғанда. Плюсты басамыз, медиа мынандай сақина дайындап қойдым. В принципе, не самый удачный сақина, но в принципе для примера пойдет. Енді мына екінші знаққа басып, кішкене дұрыс келтіріп алайық. Бүйтіп тұрсын да, наверное, так лучше будет. Бүйтіп ортасына келтіріп алайық. Енді бұл сақинаны алып, мына екі коробканың ортасына, мына қызыл мен қараны екі коробкасының ортасына бүйтіп қоямыз. И до конца алып, бүйтіп тартамыз. Сонда ол прям коробканың ішінде тұрған сияқты болады. Мына бүйтіп ашқанда ішінен жаңа кольцо шығады. Енді бұл кольцоны кішкене, в принципе, үлкейтуге болады. Үлкейтіп кішкене былай қарай көрінсін да, ну где то бүйтіп жасап алайық. Так, мына жерде кольцо ашылғанда кольцо көрінді. И в этот момент енді, ну как будто бы там сверкает кольцо, ма сондай эффект жасайық.
Осыны міне қараңыз, плюсқа басамыз да, мынаша элементы деген бар, элементіға барамыз. Со элементі да мынандай бізге бір элемент дайындап қойған. Соны көрейік. Мынандай эффект шығады. Так, бұл элементті енді бүйтіп басып, кішкене поменьше жасауға болады, потому что чересчур үлкен сияқты. Где-то вот так қылып жасайық. И бұл элементті тоже деген жаңа астына түсіруіміз керек, қолына ненің коробканың астына, қызылдың астына. Сонда мынау бүйтіп ашқанда вот так вот сверкает. Ол элемент короткий екен, бітіп қалады екен, поэтому бұны копировать етіп қайтадан саламыз. Где-то, ну вот, вот так. На жерге келгенде, на екінші не біткенде, бұған басып, на лишнен алып стояқта. Так, лишнен алып стояқ. И на жерге келгенде, бұған басып, дубликат слой дейміз де, соған басамыз да, екіншісін алып, былай қоямыз. Енді көрейік мұны. И точно так же прямо. Так, иногда осылай тыңдамай кетеді, өзі нетіп. Так, қайтадан басамыз. Мына енді екеуін, чтобы жылдамырақ нету үшін, мына екеуіне басамыз да, копировать, дубликат два слоя дейміз, сонда екеуі кетеді. И прямо бүйтіп бәрін жылжытып, один за другим бүйтіп қоямыз. Қолымызбен прямо жылжытамыз осылай. И опять мына екеуіне басып, последний басып тағы дубликат два слоя дейік, опять жылжытайық. Так, ну там посмотрим сейчас до конца, сколько нам надо. На биткенде она шне на ней вот это вот блеск шахтра. Енді, так, короче, 2 секунда было ашыл, да? 2 секунд, там где-то бір 3 секунд, 4, ну 5-ке дейін пусть, ладно. 5-ке дейін, пусть она так жалт-жалт етіп тұрсын, на лишнее на алып стояқ уже. Так, теперь 5-те қайтадан коробка жабылады. Ол үшін мына қызылға кіреміз. Эффекты, полая коробка дегенге кіреміз. Мына жерде ром қояйық. Төменге бет түсеміз. И боковик дегенге басамыз. Боковик дегенге басамыз да, ромды қоямыз. И 1 секунд где-то 6-ға дейін апарамыз да. И бұл нені коробканы оңға қарай бетіп, жанын жылжытып, былай жабамыз. Ну, до конца. Вот так. И то же самое бізде жаңа қара коробкамен жасауымыз керек. Асты. Чтоб тоже жазылу, жауылу үшін. Значит, 5-те, да? 5-ке барамыз да, мына неге басып. Коробкеге басып. Эффекты. Полая коробка. Төменге түсіп, боковикке басамыз. Ромб. И то же самое. Алта келгенде мына боковикті бүйтіп тоже жаға саламыз. Сонда ол бүйтіп одинаково бүйтіп жабылады. Енді мына алтыда жабылды. Где-то алттан 2 минут кетті дегенде. Принципе, астыңғы серыйды алып, лишнен оң жақта мынаған басып алып тастаймыз, уже керек емес бізге. Так, что еще тут? Мына нені тоже, кольцоны тоже алып тастаймыз, чтобы лишнее не мешалось. Так. И мына коробкамен жұмыс жасаймыз ғой. Енді мына коробканы алып, тағы да мына ортаға басып, тағы да басқа неге бөлеміз. И вот так немножко бетіп тартып қоямыз, чтобы стык болмасын. И уже осы коробкамен жұмыс жасаймыз, осы группамен жұмыс жасаймыз, осыған басамыз. Эффекты, полая коробка. Енді ориентацияға басамыз да, ромды қоямыз. Алттан 3, ну где-то до 7 пусть. До 7 бетіп тартып, сначала альфа-бетті, зетті, y-тан сначала орна келтірік, 0-ға барамыз.
Сосын бетаға басып тоже 0-ға апарамыз. И потом альфа. Альфа, в принципе, прям 0-ға не надо апаруға чересчур. Чтобы квадрат был кутит, а то, чтобы немножко 3D было. Ну, допустим, вот 35 хапарек. Так. То есть, получается, была бита бурла, бита птурда. И это у группы габасамс. Обычное перемещение изменений габасамс. И... Ром ткоев, значит, ром ткоев. Ну, допустим, ромбис. Ромбис. Секунд хабарахта и немножко вот так вот наверх бейтап тарта пояек. Вот. И на жерде так жить на бискеттеме. Сегзен жерма бискет кини, да? То есть давайте дотянем уже, чтобы вот сегзен жерма бискет кини. То есть им на жерде. Им на жерде жить на бискет кини. Им на жерде плюс табасып, текст жазып и асна какой-то текст жазуха была, да? То есть это что вот основной подарклер, основной изделиялар бізде бар деген сияқты. Или же, например, там какая-то фирма поздравляет с каким-то праздником, там, допустим, с днем Святого Валентина, дик, да? С днем, ну не очень этот праздник у нас отмечают, но я чисто показываю как пример ретинге. Или там с днем, или с 8 марта, типа, просто до 8 марта еще далековато, а до этого хандай праздники барким не помню. Так. Книги басаев, перемещение изменений. Тюминги бит поямас. Цветки басамас. Цвет табасов на жерде. Не на лэк. Например. Так, сегізде 25-пен бітті ғой бізде. Поэтому мында лишнен алып ұстаймыз. И осындай видео бізде шықты сонда. Мына осындай видео шықты. Осындай полая коробка ашылып, ішінде жаңағы ювелирные изделия. И... В принципе, вот этот эффект полой коробки и вот эти вот он добавил конечно тоже еще эффект функции ларвар был эффекте и вот на подаланып еще тоже креативный видео рисовал Влада. Если у вас видео на сайте обязательно лайк, коинс, комментарий жазанас, подписка жасап колокольчик добаванас, сонда жаңа видео ларшканда были бы трассас. Барнзи кубку прахнет, бақты болыңыз.